Шымкентте арыш жағым ең көп түсетін аудан белгілі болды. Көшті 700-ден астам арызбен Абай ауданының әкімдігі бастап тұр. Бұл жыл басынан бері тек 109 орталығына түскен шағымдар саны ғана. Ең көп түсетін аудан әкімдіктері тізімін жасағамыз. Яғни ең көп түсетін Абай аудан әкімдігі. Өйткені оның себебі бар. Елді мекендері көп. Осы бірінші жыл 90-да 712 ең азы еңбек аудан әкімдігі. Бұл ауданның орналасуына да, аумағына да байланысты мәселелер. Айта кетейік, орталыққа жергілікті мекемелердің жұмысына да шағымдар көптеп түседі. Орталық басшысы бүгінгі брифингте тұрғындар тарапынан түскен арыз шағымдарға бейжай қарап, тіпті мәселеге мүлдем жауап қатпайды деген басқармаларды да атады. Біз сапасыз орындайтын 5 мекемені атап өттім. Яғни ветеринарлық қызмет мекемесі, жолаушылар көлігі және автомобиль жолдар басқармасы, АВМ Булдинг, яғни жауапкершіліктері серіктестігі, яғни ол аула ішіндегі жарықтардың жұмысын жандандыратын, қайта қосатын мекеме, одан кейін энергетика басқармасы, құрылыс басқармасы деп бөлдім. Яғни бұл сапасыз бізге осы өздерінің саласы бойынша жауап бермей жатқан мекемелер. Бірыңғай орталықтандырылған порталда енді басшылардың да қызметін бағалауға болады. Еске сала кетсек, 109 ситуациялық орталығы 2020 жылы іске қосылған. Осы уақыт аралығында мекемеге тұрғындар тарапынан 760 мыңға жуық арыз шағы мен кеңес келіп түскен. Лаура Бабас, Талғат Әбдінәбиев, Ерболат Тұрсынбай, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.